Қызылорда облысында 35 мыңнан астам көпбалалы ана бар. Бүгінгі таңда 20 мыңнан аса отбасының тұрмыстық жағдайы зерделеніп, әлеуметтік карта жасақталды. Ағымдағы жылға атаулы әлеуметтік көмек көрсетуге жергілікті бюджеттен 9,5 миллиард теңге бөлінді. Одан бөлек республикалық қазынадан 5 миллиардтай теңге қосымша сұраныс берілді. Қарындарын ашты ма, бұтақандарын қасыздеп тамақтандырамын. Арал ауданының тұрғыны Рая Мырзабаева 7 баласына 150 мың теңгедей атаулы әлеуметтік көмек алады. Алтын алқа иегерінің айтуынша мемлекеттен берілетін бұл жәрдемақы қолға тигелі бері бала шағаның киімін бүтіндеп, қарнын тойдыру жеңілдеп сала берген көрінеді. 13 жыл кесек құйып, өткен жылы өрлеу бағдарламасы арқылы 600 мың теңге алып, асхана ашқан көпбалалы ана үкіметке қол жая бермей, тырбанып тірлік істеу керектігін айтады. Түскі уақыттарда 40 адамға қызмет жасаймын. Ал кешкі тұрғыда барлығын жалпы қосқанымда 50-60 адамға қызмет жасаймын. Тамақпен қамтамасыз етемін, ыстық тағамдармен. Қалай еңбек етесің, солай наныңды табасың. Ешқандай балдарым бірдеңеден қиналып, бұндай жағдай жоқ, Аллаға шүкір. Енді біз баспалдағын бастадық осы бизнестің. Шүкір Аллаға жақсы. Мына беріліп жатқан 21 мың теңге ақша бізге өте көп көмек. Аспаз Рая секілді аралдық 2000-дай көпбалалы ана атаулы әлеуметтік көмектің игілігін көріп отыр. Оларға жыл басынан бері 500 миллиард теңгеге жуық қаржы төленген. Шартта дегендеріміз бар. Еңбекке жарамды өздерінің мүшелері бар. 18 жастан асқан еңбекке жарамды мүшелерін жұмыспен қамту болып табылады. Ал шартсыз ақшалай көмек тағайындалған азаматтар, олар бала күтімінде асыраушысынан айырылған, жұмысқа тұрғызуды талап етпейтін азаматтар. Шартты ақшалай түрі тағайындалған отбасылардың еңбекке жарамды мүшелерін жұмыспен қамту аясында 348 азаматты жұмыспен қамтудың белсенді шараларына қатыстырылды. Қазіргі таңда атаулы әлеуметтік көмек алуға аймақ бойынша әлі де құжат қабылдау жалғасып жатыр. Қамбар Бекенов, Қанат Еңсебаев, Әлхайдар Тұрлыханов, Қызылорда облысы, Хабар 24.